Бесағаш ауылындағы тұрғын үй кешенінің құрылысы жалғаса ма, әлде мүлде тоқтай ма, оны сот шешеді. Бұл туралы Талғар ауданының әкімі Қайдар Әбдіханов мәлімдеді. Алматы облысына қарасты елді мекен мегаполистің дәл іргесінде орналасқан. Бір жыл бұрын бұл жерде Хаят Апартментс тұрғын үй кешенінің құрылысы басталған еді. Құрылыстың іргетасы қалана бастағаннан жергілікті тұрғындар наразылық білдірген. Оған негіз де жоқ емес. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Елді мекенде биік тұрғын үй құрылысын салу қауіпті екенін жергілікті тұрғындар бір жылдан бері айтып, аттамаған табалдырықтар қалмапты. Бұл жерде көпшілігі шағын жеке үйлер. Себебі су қабаты жердің бетіне жақын орналасқан, яғни топырағы ылғалды. Сондықтан үш қабаттан артық үй тұрғызу бұл жерде қауіпті. Жер сілкінісі болса бірден құлайды дейді мамандар. Солай бола тұра, 9 қабатты бірнеше тұрғын үйдің қалайша салынып жатқанын туралы тұрғындар еш жерден тұшымды жауап ала алмаған. 2021 наурыз айынан бастап олар үйді көтеріп жатыр. Қазір міне Талғар ауданының әкімі, Гасқан адамдары областной бәрі келіп көріп отыр, что олардың құжаттары толық емес. Толық болмағасын олар бастамау керек тұғын. Наразы тұрғындар әкімдік алдына жиналып құрылысқа тексеру жүргізуді талап етеді. Содан кейін ғана билік өкілдері құрылысқа қатысты жауапты мамандарды жинап, тұрғындармен кездесу өткізуге шешім қабылдайды. Нәтижесінде құрылыстың заңсыз салынып жатқаны анықталды. Жер телімінің пайдалану мақсатын өзгерткен анықталды. Ол үшін қоғамдық тыңдау жүргізілмеген, пайдалану мақсатын өзгерткен жағдайда бас жоспарға түзетулер енгізілуі тиіс. Бұл жерде ол жасалмаған. Анығын айтқанда рұқсат құжаттарынсыз құрылыс жұмыстарын бастаған. Бұл заңсыздықтың бер жағы ғана, мемлекетке тиесілі ауқымды жер учаскесі жеке компанияның қарамағына өтіп кеткен. Ол жердегі талдар да кесілген. Жер учаскесі республикалық маңызы бар автокөлік жолына жақын орналасқан. Заказчик қазір құрылысқа ақша салып жатқан. Қолында қағаз болса, жердің қағазы. Штраф олар айтады, штрафын төлейміз де құрылысты жүргізе береміз дейді. Енді кім құрылыспен бұрын айланысқан, олар біледі. Бірақ біз заң талаптарына қарап, оны бәрін тоқтатқа тырысамыз. Бүгін күні тоқтаттық. Қазір жұмысшылары сол жерде отыр. Соттан шешім шыққаннан кейін жаңағы қандай құжаттары бар, қандай құжаттары жоқ, қайсысы дұрыс берілген, қайсысы дұрыс берілмеген, сотта бәрін анықтап бірақ шешім аламыз сонда. 6 сәуірден бастап құрылысқа жауапты мамандар мен тұрғындардан тұратын жұмыс тобы іске кіріседі. 4 қабатқа дейін салынған тұрғын үй кешені құрылысының тағдырын енді сот шешеді. Қарапайым халық жер телімі бөлінсе де әлі күнге мектеп салынбаған елді мекен заңсыз құрылыстың ордасына айналама деп алаңдауда. Гүлжан Көленқызы, Григорий Беденко, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар 24, Алматы облысы.